Батыс Қазақстан облысының Теректі ауданындағы емхана апатты жағдайда. Нысан жарты ғасыр бұрын салынған, ал жаңа ғимарат құрылысына қаржы тапшы. Облыстық аурухана жанындағы мүрдехананың жағдайы да мәз емес. Сондай Круглоозерный ауылындағы арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының ғимараты апатты жағдайда деп танылған. Мұнда психикалық, неврологиялық ауруға шалдыққан науқастар ем-дом алады. Бірақ тозығы жеткен орталықта сапалы қызмет көрсету мүмкін емес. Здание данного центра. Әлеуметтік қызмет көрсету орталығы 1953 жылы салынған, тіпті 80-ші жылдар ашылған корпустары да бар. Қазір әбден ескірді. Жаңа ғимарат салу үшін республикалық бюджеттен қаржыландыру керек. Аталған әлеуметтік нысандардың құрылысына тиісті қаражаттың бөлінуіне бар күшімізді саламыз. И содействие в решении вопросов